елімізде 500-ге жоқ емдік шөп бар. Оның көпшілігі әлі толық зерттелген жоқ. Салқын деген жағдайда бірден дәріханадан дәрі алудың қажеті жоқ. Қазақта дәрі шөптен шығады, дана көптен шығады деген сөз бар. Егер емдік шөптерді орнымен пайдалана білсеңіз, адам ағзасына тигізер пайдасы көп. Итмұрын бағалы дәрумендерге бай, оның гүлдерін шайдың орнына пайдалануға болады. Өсімдіктен түрлі емдік шәрбаттар, тұнбалар, қайнатпалар мен сығындылар және шипалы өсімдік майын дайындайды. Сонымен қатар халықтық медицинада бауыр мен өт қабы ауруларында, қуық қабынғанда, жүрек ауруларында, туберкулезге шалдыққанда арнайы қабылдайды. Долана. Бұл фильмді көргендер долананың пайдасын жақсы білет, бірақ өсімдікті тұндырғанда мөлшерін білу керек. Егер көп тұндырып қойсаңыз, ағзаға зиян. Долананың жемісі жүрекке пайдалы, қайнатпасы тер ауруларына ем, ал дәні ғаршыға барып келген. Өсімдік С дәрумені мен калий, кальций сияқты микроэлементтерге өте бай. Шырғанақтың жемісінен шырғанақ майы деген дәрі алынады. Бұл дәрі ғылыми медицинада өте жоғары бағаланады. Әсіресе теріге шыққан жараларды емдеуге жақсы. Халық емінде шырғанақ жемісінің тұнбасымен асқазан ауруларын емдейді. Қалақай емдік шөбі иммунитеттің төмендеуі, шаршау мен депрессия сияқты проблемаларды жеңуге көмектеседі. Оның құрамында биоактивті заттар көп. Атап айтсақ, В9 дәрумені, фолий қышқылы, С дәрумені бар. Сонымен қатар өсімдік зат алмасу процесін жылдамдатады, иммундық жүйені қалыпқа келтіреді. Ал егер гастрит пен асқазан жарасы болса, көп пайдаланбаған жөн. Түймедақ гүлінде адам ағзасына оң әсерін тигізетін эфир майы бар. Түймедақты ішке бу, ас қорытудың бұзылуы секілді аурулардың алдын алу үшін пайдаланады. Өсімдіктің құрамындағы майлы қышқылдар зат алмасуды реттеп, тәбетті ашады, жүйке жүйесін тыныштандырады. Ұйқыға жатар алдында түймедақтан демделген бір шыны шайды ішсеңіз, шаршауды басады. Бұл өсімдік косметикалық зат ретінде де кеңінен қолданылып жүр.